Кеңес орта мектебінің сегізінші сынып оқушысы Шермұхамбет Ержан. Абай. Өлсем, орным қара жерсіз болмай ма? Өлсем, орным қара жерсіз болмай ма? Өткір тіл бір ұялшақ қыз болмай ма? Махаббат ғадауатпен майдандасқан қайран мен жүрегім мұз болмай ма? Амалсыз тағдыр бір күн кез болмай ма? Біреуге жай, біреуге тез болмай ма? Асау жүрек аяғын шалыс басқан, жерін тауып артқыға сөз болмай ма? Сонда жауап бере алман мен бейшара сіздерге. Еркін жер байқап қара. Екі кемек бір жанға әділет пе? Қаны қара бір жанның жан жара. Жүрегіңнің түбіне терең бойла. Мен бір жұмбақ адаммын, онда ойла. Соқтықпалы соқпақсыз жерде өстім, мыңмен жалғыз алыстым, күнә қойма. Жасында алғырт өстім, ойдан жырақ, айлаға ашуға да жақтым шырақ. Ерте ояндым, ойландым, жете алмадым. Етек басты көп көрдім елден, бірақ ой кіргелі тимеді ер көзіме. Сандалма, күн кешкен түспезіме. Өзі ермей, ерік бермей жұрт қор етті. Сен есірке, тыныш ұйықтат бақ сөзіме. Ішім толған умен өрт, сыртымды өртей. Мен келмеске кетермін түк өндірмей. Өлең, шіркін, өсекші жұртқа жаяр сырымды тоқтатайын айта бермей.